Ауыз су бірінші кезекте тұрғындарға берілуі тиіс. Облыс әкімі өңірдегі су тапшылығын жою мақсатында өткізілген жиында осылай деді. Және мәселені шешу жолдары қарастырылды. Қазір өңірге шамамен 40 мың текше метр су керек. Оның ішінде Ақтау қаласына тәулігіне 20-25 мың текше метр тіршілік нәрі жетпейді. Осы уақытта қуаты тәулігіне 147.500 текше метр 10 су тұшыту зауыты мен қондырғының құрылысы, бір магистралдық су құбырын қайта жаңарту, кеңейту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осылайша жаз мезгілінің соңына дейін өңірді ауыз сумен қамту тәулігіне орташа есеппен 206.300 текше метрге жетеді деп жоспарланып отыр. Аймақ басшысы облысты тіршілік нәрімен қамтып отырған мекеме басшыларына маңызды жобаларды кідіртпей уақытылы орындауды тапсырды. Су жетпей жатқан кезде үлкен мекемелердің суларын максимально азайтамыз, бизнестің суын азайту керек болып жүр. Ең бірінші халықтың тұтынатын мөлшерін беріп алу керек, қалғанын күресіп жатамыз. Ең бірінші халық, содан кейін барып өндіріс деген принцип.